Сіздер Дархандала жобасын көріп отырсыздар. Байтақ еліміздің көркемде әсем жерлеріне саяхаттаған сайын өлкенің тарихымен танысып, ірі кәсіпорындарын аралаймыз. Және ең бастысы, қаланың қалыптасуына зор үлесін қосып жатқан тұлғалармен кездесеміз. Жыл сайын елімізде шамамен 45 мың тонна балық ауланады. Коммерциялық балық өндіру көлемі орта есеппен санағанда 5 мың тоннаны құрайды. Атырау және Қызылорда облыстары балық өндірудегі үздіктер қатарында. Сарапшылардың айтуынша, әлемдік балық аулау өндірісі сиыр етін өндіру көлеміне тең болған. Қазақстандағы келешегі үлкен бағыттардың бірі болып саналатын салаға Маңғыстау өңірінің тумалары да өз еңбектерімен үлкен үлесін қосып жатыр. Ақтау қаласынан 17 километр жерде орналасқан Ақшұқыр ауылында бекіре тұқымдас балықтарды өсірумен айналысатын цех жұмыс жасап тұр. Басты мақсаты балықты өсіріп, көбейтіп, етін сату. 2014 жылы іске қосылған бұл цех қазіргі таңда 60 тоннаға дейін бекіре етін өндіруге қауқарлы. Балықтың 5 түрі өсіріледі. Облыс бойынша Астанада және Ресейде Маңғыстауда өсірілген бекіренің тұрақты тұтынушылары бар екен. Бүгінгі күннен бастап мен де солардың қатарына қосыламын. Қазақстанда Алматы қаласында балық шаруашылығы институты бар. Солармен бірге отырып, сол балық шаруашылығының мамандары келсе, өзіміздің жаңағы өсіп жатқан балықтардың, тағы да айта кетем, аналық аталығын айырып, солардың ғылыми зерттеулер арқылы солардың көмегімен де үкімет жанынан 20 миллиондай жалпы әкім облысының көмегімен бөлінеді дейтін қазір ойдамыз, комиссияға шығарады. Ферма алып жатқан жер көлемі 4 гектарды құрайды. Сумен жабдықтаудың жабық жүйесімен жұмыс жасайтын бұл цехте 38 бассейндер орнатылған. Қазіргі таңда Грузия мен Әзірбайжан елдерінен көптеген тапсырыстар келіп түседі. Болашақта құжаттарды реттеп, сол елдердің нарықтарына да шығамыз, дейді шаруашылық директорының орынбасары. 2015 декабрьден бастап нарыққа шықтық. Салмағы 1,5 кило, 2 кило тез өсті деп айта аламын. Сондықтан біздер өскен бойда өзіміздің жәрмеңкелерден бастадық. Сосын 2016 майында дүкенімізді аштық. Өткен жылдың мамыр айынан бастап Маңғыстау облысында өсірілген балықтың дәмін Ресейдің Хабаровск және Мәскеу қалаларының тұрғындары да татып көрді. Қазіргі таңда жылына тұрақты түрде 15 тоннадай балық өсіріліп сатылымға жіберіліп отыр. Бірақ цех потенциалы 60 тонна балық өндіруге толықтай жетеді. Сол себептен болашақта толық өндіріс қуатқа шығу жоспарланып отыр. Адайлықтар мекендеген 362 әулесі бар Маңғыстау жарты аралы Каспийдің 700 километріне созылған жағасына орналасқан. Жалпы Ақтау теңіз жағасына орналасқан Қазақстандағы жалғыз қала. 1963 жылы негізі қаланған қаланың пайда болу тарихына көз жүгірсек, бірнеше нұсқалары бар екен. Бірақ көпшілікке танымал әңгімелерге сүйенсек, кезінде Шевченко деп аталған қалаға 1956 жылы уран іздеу мақсатында геологиялық зерттеулер жүргізетін бір топ мамандар келген екен. Осы жерге мекендеп, сол кезден бастап қала салына бастапты. Қазіргі таңда ақтаулықтар саны 180 мың адамға жетіп отыр. Қонаққа келушілер саны жылдан жылға өсіп келе жатыр. Және бірінші қоятын сұрақтары, неге сіздерде көшелердің аттары жоқ? Ақтау қаласындағы көшелерге атау берілмей, жай санмен белгіленген жайлы нақты бір ақпарат немесе деректер жоқ. 1972 жылы жергілікті атқарушы комитетімен қала көшелеріне атау беру жайлы шешім қабылданды. Келесі 2-3 жылда бұл жаңа енгізілім қала өміріне сіңе алмады. Сол себептен цифрлық жүйені қалдыруды ұйғардық. Ақтау қаласында барлық өмір өте мобильді өтеді. Еуропалық стандарттарға сай десек болады. Әлем бойынша қалаларды мобильді қылу жобалау жұмыстары аясында логистика жағын жеңілдетіп жатыр. Ал біздің Ақтауда көшелердің цифрлық атаулары өте ыңғайлы. Телефон нөмірі сияқты. Такси шақыртып жатсаңыз, түсіндіру өте оңай, әрі ыңғайлы. Қала көшелерінің цифрлық аталуы Ақтаудың тағы бір ерекшелігі. Қазіргі таңда қала қарқынды түрде дамып келеді. Өткен жылы Ақтау қаласы тұрғын үйлерді пайдалануға беру бойынша Қазақстан қалаларының арасында 2-ші орынға ие болды. Биылғы жылы 82 тұрғын үй, яғни 400 мың шаршы метр пайдалануға беріледі деп күтілуде. Ақтау қаласында үйлердің 3-4 түрі бар. Олар тастан салынған үйлер, блок үйлер, панельді және галереялы үйлер. Қала бойынша 35 шағын ауданымыз бар.
Қала солтүстік батыс жаққа қарай, яғни әуежай жаққа қарай өсіп жатыр. Қазіргі таңда 13 жаңа шағын аудандардың жобалары бекітілді. Жақын арада құрылыс жұмыстары басталады. Илғы жылы Ақтау 55 жылдығын тойлап отыр. Жасы жарты ғасырдан асса да, қала әлі де жас болып саналады. Тек Ақтаудың ғана емес, бүкіл Маңғыстау облысының тарихымен танысу мақсатында Маңғыстау облыстық тарихи өлкетану музейіне ұмтылдық. 1961 жылы Маңғыстау өңірінде ең алғаш мұнай фонтаны атқылады. Міне өздеріңіз тұрған зал, міне Маңғыстаудың мұнай өндірісі тарихына арналған зал. Әрине бұл мұнайдың ашылуы Маңғыстау жерінің екінші бір түлеуі қайтадан жаңғыруы сияқты болды. Сондықтан мұнай өндірісіне арналған залда мұнай өндірісінің тарихына арналған толық материалдары алғашқы мұнайды зерттеушілер, барлаушылар және мұнайдың алғашқы мұнай фонтанын ашқан алғашқы мұнайды ашушылар. Енді бір ерекше жаңалығымыз жақында осы рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша рухани қазына деген Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі өткізген үлкен форум өтті. Мәдениет қызметкерлерінің сол форумда Қазақстан музейлерінің ішінде, облыстық музейлерінің ішінде үздік музей атағын алып келдік. Бұл бізге үлкен қуаныш және сонымен бірге үлкен жауапкершілік жүктейтінін де білеміз. 1973 жылы Маңғыстау облыс статусын алды. Кейінірек облыстық партия комитетінің шешімімен 1975 жылы Маңғыстау облыстық тарихи өлкетану музейі ашу туралы жарлық қабылданды. Сол жылы экспозиция жинау жұмыстары басталып, 1980 жылы музей келушілерге өз есігін ашты. Музейдің табалдырығынан аттаған қонақтар ең біріншіден Маңғыстау облысының территориялық әкімшілік картасымен танысады. Әрі қарай залдардың барлығы тематика бойынша бөлінген. Музейдің құрамында Маңғыстаудың табиғаты, құстар әлемі, өсімдіктер және жануарлар әлеміне арналған залдар бар. Маңғыстаудың археологиясы, жаңа замандағы тарихы мен 20-шы ғасырдағы тарихы залдарының экспозициялары көздің жауын алады. Осы өңірдің тарихын толықтай қамтып, барлығын жүйелі түрде келушілерге ұсынып отырған музей басшысы мен қызметкерлердің жұмыстары ең жоғары бағаға ие. Ұлы жазушы Әбіш Кекілбаевқа арналған экспозиция, суреттер, құнды құжаттар, шетелдік іссапарлардан әкелінген сыйлықтар және автор тұтынған жеке заттардан тұрады. Бірақ аса құнды жәдігер залдың қақ ортасында орналасқан. Дәл осы жазу үстелінде тарихты жалықпай көп зерттеген жазушы өз туындыларын жазған. Ақтау қаласының дәл төрінде футбол алаңы салынып жатыр, газон төселді. Енді қақпаларды орнатып, осындай ақ белгілеу таңбаларын жапсырып шығару керек. Алаң FIFA сертификаттауынан өтіп, барлық стандарттарға сай болып табылды. Құрылыс жұмыстары әлі аяқталған жоқ, бірақ футбол ойнаймын деушілердің саны 500-ге жетіп отыр. Бұл массовый спорт. Мой любимый спорт. Футбол ол менің өмірім, менің тынысым. Футболшы болу бала кезімдегі арманым. Өкінішке орай орындалмай қалды. Өткен жылы мен әке атандым. Ұлым дүниеге келген сәттен бастап, осы орындалмаған арманымның екінші тынысы ашылып, жаңа қанаттары пайда болды. Мен футбол саласындағы қиыншылықтар мен проблемалармен жақсы таныспын. Солардың бірі жаттығу алаңдарының жетіспеушілігі. Сол мәселенің шешімін қалай табамын деп біраз уақыт басым қатып жүрді. Ал бүгін мінекей балаларға қуаныш сыйлауға дайынбыз. Алаң толықтай FIFA стандарттарына сай болып табылды. Ыстыққа да суыққа да төзімділігі тексеріліп, қажетті құжаттар берілді. Футбол алаңына қатысты барлық заттарды Қытай фабрикаларынан сатып алдық. Басында 22 баланы бапкер қармағына алып, жаттығу жұмыстары тек сол екі командамен жүргізеді деп жоспарланған. Бірақ келушілер саны одан да көп болатыны анық. Айнарбек Аббасовтың айтуынша, футбол балаларды спортқа бейімдеп, ұжым ішінде қалай тіл табысу керектігін үйретеді. Ақтауда футбол мектебі қалыптасып, елімізді бүкіл әлемге таныту деген мақсат бар. Сол үшін 20 жылдық тәжірибесі бар сербиялық бапкерді шақырып, болашақ футбол жұлдыздарына барлық жағдайды жасауға тырысып жатырмыз. Біздің ұранымыз – Қазақстан футболы дамысын, бұл әлем қазақты танысын. Бүгінге айтарымыз осы, сіздермен бірге болған Дархан Дала жобасы. Келесі аптада жүздескенше сау саламат болайық.